Hello, my friends, с вами я, Нәке деп қойып кеткен ба. Сәлеметсіңдер ме, менің құрметті көрермендерім, сендермен мен, Нәке, және де біздің видеода, яғни тағы да влог. Жайша влог емес бұл. Гироскутер немесе, яғни спортивный велосипедпен. Міне, ішке фонарик сап қояды, міне. Ішіне су сап қояды. Крылья. Достар, қазір гироскутер айдайын ба, әлде велик па, қазір таңдайтын боламын. Достар, мынау гироскутер, мына велик. Ал енді көзін жұмып тұрмын. Ал, достар, велик айдайтын боламын. Достар. Йоу. Йо, достар, міне. Короче, достар, достар, Маржан құсап түрімді көріп жүрмін ана. Маржанның влог деген сияқты. Достар, қазір екінші этажға барып қайтамыз. Короче, әдемі болмақшы. Достар, міне керемет. Сағат қазір 7. Осы уақытта, достар, осы видеоны салғаннан кейін артынан бір немесе 2 сағаттан кейін гироскутерге шоу жасайтын боламын, яғни гироскутерге влог түсіремін. Кеп қалдық міне екінші этажға. Футбольный стадион ішінің бәріне тас лақтырып тастаған, в общем, бұл жақта ана ішті құлтап қойған. Мына жақта бір апай, бұл жер менің жерім, в общем, мына іште бүкіл қорларды бұзып не салған ғой, осындай ойын тауық алаңы салған ғой. Сол кезде ана бір ағай, бір апай өзінше ана іште менің жерім болды деп кілтін алып қойып, балалар ойнамайды деп алып қойған, в общем. Сонысы адамды Құдай бірге жаратқан жоқ па, соншалықты қызғанып не болды деймін да. Кеттік, Абай көшесіне барып кетейік. Достар, желдің дауысы шығып жатқан шығар. Пух, пух деді. Достар, өйтпеңіздер, енді мен желге қарсы жүріп жатырмын қазір. Мен нормально айдайтын едім, просто шаршап тұрмын да. Жаңа ғана егер осы Отырар ауданында тұратын болсаңыздар, немесе Отырар ауданын білсеңіздер, бұл жақта бір канал бар, яғни Оман. О, осы қарай тіке түте берсең, шлюздің басында Оман бар. 3 айрық Оман бар. Соның ең кішкентайының жанында бір тағы бір Оман бар, орташа. Соған түскем. Қазір енді адам суға түсіп келгеннен кейін шаршайды екен, әбден шаршайды. Кәдімгідей денелерің ауырып қалады. Бірақ рахат, достар. Ош, мына новыйдан салды. Тағы, достар, бұл великпен мен бұл жақтағы жаңағы Абай көшесінде тағы бір 2 этажный үй бар. Сосын мына жақта тағы бір 2 этажный үй бар. О, жақта. Соны түсіріп жүрмін. Достар, сендермен болған мен Нұрсұлтан. Каналға жазып лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар.